Ford компаниясы американдық полиция қызметкерлеріне арналған Ford F-150 Lightning Pro SSV пикапының электрлі нұсқасын шығарды. Көлік әрбір ойыс үшін бір-бірден 2 электр қозғалтқышпен жабдықталған және оның жалпы қуаты 458 аттың күшін береді. Аккумулятордың сиымдылығы 370 шақырым жорыққа жеткілікті болу керек. Тамаша ептілігіне қарамастан электрлі F-150 сағатына 100 шақырым жылдамдыққа 4 секундта жетеді. Дегенмен көліктің тәртіп бұзушыны қуып жету мүмкіндігі жоқ. Америкада тәртіп бұзушыларды қудалау көп жағдайда бірнеше сағатқа созылады және электрлі F-150 мұндай жарысқа төтеп бере алмайды. Өйткені оның экстремалды жүргізу режиміндегі батареялары 30-40 минутта таусылуы әбден мүмкін. Сондықтан электрлі F-150 полицейлерге апаттық оқиға немесе қылмыс болған жерге бару және курорттық аймақтарды қору үшін ғана қажет болады. Полиция қызметінің ерекшелігін ескере отырып, Ford инженерлі пикаптың алдыңғы бөлігін әртүрлі кедергілерден қорғауға арналған үлкен құрылыммен жабдықтады. Соның ішінде автомобильдер, полицияның жарықтандыру жабдықтары, қарудан қорғану мақсатында есіктерге брондалған қорғаныстар орналастырылды. Ал көліктің салоны полицияның арнайы техникасын орналастыру мәселесін ескере отырып жасалған. Қазіргі уақытта Ford компаниясы американдық полицейлер үшін автомобильдердің негізгі жеткізушісі болып табылады. Бірақ көбінесе жеткізілетін көліктер пикаптар мен жол талғамайтын темір тұлпарлар. Алайда американдық полицияға арналған седандарды Dodge компаниясы жеткізіп отыр. Олардың өте қуатты қозғалтқышы бар және кез келген тәртіп бұзушыны қуып жетуге қабілетті.